Телугу тілін үйренеміз. Сабақтың тақырыбы пісіру әрекеттері. సిద్ధం చేయడం, Дайындау. వండడం, Пісіру. కత్తిరించడం, Кесу. తరగడం, Турау. ముక్కలుగా కోయడం, Тілімдеу. తొక్క తీయడం, Қабығын ашу. కడగడం, Жуу. తుడిగి కడగడం, Шаю. ఆరబెట్టడం, Кептіру. మరిగించడం, Қайнату. వేయించడం, Қуыру. బేక్ చేయడం, Пеште пісіру. గ్రిల్ చేయడం, Грильде пісіру. ఆవిరిలో వండడం, Буға пісіру. కలపడం, Араластыру. మిక్స్ చేయడం, Араластыру. పోయడం, Құю. జోడించడం, Қосу. వేడి చేయడం, Жылыту. చల్లబరచడం, Суыту. వడ్డించడం, Сұну. రుచి చూడడం, Дәмін көру. మసాలా వేయడం, Дәмдеу. వడకట్టడం, Сүзу. మూయడం, Жабу. మసాలా వేయడం, మిక్స్ చేయడం, మూయడం. Бұл сөздерді мәңгі есте сақтағыңыз келе ме? Flashcards Luna.com сайтына өтіп, осы және басқа да мыңдаған жинақтарды мүлдем тегін жаттықтырыңыз. Сілтеме сипаттамада.